Ну, Алып фикринде тыңларбыз. тыңларсыз. Но сіз қазір по факту язып шығығыз СМИда, что вот iki кладбищеда бізге, потому что тоже кіші жғырып тұрасыз, бәріп кірдігіз тотар зияратына, мұсылман зияратына, бізге тоже ол қызық түгіл, әйме, біз бітінде тоже ғайыплы түгіл. Сіз СМИда язып шығығыз, что біздің iki зиярат общественный деп. Ансын бітінде өткері аласыз документларыңызны. Или информационный стендларға сіз анда обязаны разместить. Халық білмейді. Халқығыз бетінде ол әлі қойда, ол документні мен елі топтым аны, әлі қойда ол сайтығызда, аның сайтының Yok saytта түгел, стенд бар анда. стендында болса, ансы другой вопрос, әйме, кішілерге. Но сіз можете СМИ арқылы язып шығырға, что халық біліп тұрсын, что мында кладбище по закону такой-то, такой-то, общественный деп. И что міне халық қазір сізден күтіп тұрсын, что міне тоже язалар меңа, что все равно керек зоналар разделить мы, или урысларға отдельный урын керек деп. Мынсында міне мен оңлаттым бекенде. Müslüman ziyarаты да керек деп әйтәләр. Хәзер алар аңладылар, что теге Оқтаныш баш зияратында руслар да күмелергә может дип, православныйлар да күмелергә может дип. Аларга тоже обидно, что алар чисто мусульман зияраты хотят тоже. Алар андай да сездә юк, дини зиярат. Вот, ансы да Күмелген бетенде без менә шул элеккеләрнең дип әйтимме, хаталарын төзәтү үстендә эшләп. Сезгә бик афарин ансы өчен, аны бит күрсәтергә кирәк. Сезнең анда үзегезнең уйларыгыз гына, мин аны игнорирование итеп воспринимать итәм. Юк, алай итеп итмәгез инде. Бу ишетәкеме Тавыш чыгару, тузгы булмасын дигән. Тавыш чыгару, Рейхан Филс, мин тавыш чыгармадым. Мин бит анда эмоционально. Мин Халык обзорына осторожно гына бирә. Рейхан Филусовна, тавыш